Сәлем, сіздермен бірге мен Жансая. Бүгін сіздерге капуста қосылған пирог рецептін көрсететін боламын. Толық құрамын видеоның астында описание бөлімінде қалдырамын. Бұл пирог өте дәмді, үлпілдек, жұмсақ болып шығады. Тіпті капустаны жақсы көрмейтін жандарда сүйіп жейтін болады. Ол үшін алдымен ыдысымызға жылы бөлме температурасында тұрған суымызды және де жылы сүтімізді құйып, үстінен ашытқы салып, 2 қасық қант салып, және де 1 кішкентай қасық тұз салып, жақсылап араластырамыз. Қантымыз толық ерігенше жақсылап араластырып аламыз да, енді осы ыдысымыздың бетін пищевой пленкамен жауып 15 минутқа алып қоя тұрамыз. Он бес минут өткеннен кейін үстінен сұйық майымызды құйып, тағы да араластырамыз. Енді ұнды аз-аздап салып, жақсылап қамыр илейміз. Алдымен қасықпен, одан кейін қолымыздың көмегімен жұмсақ қамыр илейміз. Ұнды бөліп қосамыз. Бізде жұмсақ қамыр шығады осындай. Үстінен сұйық май қосып, басып, бетін жауып 30 минутқа алып қоя тұрамыз. Енді салмасына кірсейік. Салмасына бізге 1 жуа морков және де капуста керек болады. Алдымен жуамыз бен морковымызды тавада жай баяу отта қуырып аламыз. Одан кейін үстінен капустамызды салып, тағы да ары қарай қуыруымызды жалғастырамыз. Қалауымыз шықса, 1 қасық тұз дәміне қарай, және де 1 қасық бұрыш қосып, дайын болғанша қуырып шығамыз. Енді міне қамырымыз көтерілді. Тақтайымызға ұн сеуіп, қамырды 2 бөлшекке бөлеміз. Біреуі үлкендеу және кішкентай қылып бөлеміз. 2 бөлікке бөлеміз. Үлкендеу бөлігін оқтаудың көмегімен жайып аламыз. Дөңгелек етіп жайып аламыз. Және де противенімізге пергамент қағазын төсеп, осы жайған қамырымызды үстінен қойып, жаңағы дайын болған салмамызды осылай тегістетіп, бір тұтас қылып салып шығамыз барлығын. Енді жаңа алып қалған қамырымыздың кішкентай бөлігін осының бетінен жайып, шеттерін қайырып, бүктеп, видеода көрсетілгендей етіп жасап шығасыз, жабыстырып. Ашылып кетуі мүмкін, сондықтан қатылап шымшып жабыстырамыз. Енді әдемі болу үшін осылай етіп узорлап шымшып шығамыз қамырымызды. Барлық жерін осылай істеп шығамыз. Бетінен жұмыртқаның сарысын жағып, қып-қызыл болып жылтырап пісу үшін. Кунжуттың қарасын сеуіп, әдемілікке, қызып тұрған духовкаге 180 градуста қызарғанша 30-35 минутқа пісіріп аламыз. Әркімнің пеші әртүрлі, сондықтан түріне қарайсыз, қызарғанша пісіресіз. Вилкамен осылай тесіп қоямыз, әдемі болып пісу үшін. Мінекей, бізде хош иісті, дәмі жұмсақ, дәмді, өте күшті осындай пирогымыз дайын болды. Дәмі енді өте керемет.
Егер де осы рецепт ұнаса, каналыма жазылып, лүпіл басып, комментария жазып, осы видеоны достарыңызға таратып жіберіңіз. Алда әлі өте оңай рецепттермен бөлісетін боламын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.